26-шы сұрақ. Кемер ретімен орналастырыңыз. Мына жақта 5 сан берілген, және оларды үлкеннен кішісіне дейін орналастыру керекпіз. Ең кіші сан осы жерде -4 екені түсінікті, өйткені ол теріс сан, қалғандардың барлығы олар 10 сандар. Бірақ барлық жауаптардың соңғы саны ол -4. Кейін мына жерде 2,7-ден 3, 3,2. Мына жерде бізде бұрыс бөлшек, оны аралас санға ауыстырғанда 2,5-тен 2 шығады. Және мына санда да аралас санға ауыстырғанда 2,6-дан 1 шығады. Сонда 2,2,2, мына жерде 3,. Сол үшін ол ең үлкен сан болады. 3,2 ең үлкен сан, А жауабы кетеді, өйткені ол осы санмен басталып жатыр. Кейін қараңыз, мына жерде арасындағы 3 санды кему ретімен орналастыру керек. Сонда мына жерде 3 саннан ең үлкені қайсысы? Оны түсіну үшін барлық 3 санды ортақ бөлімге келтірсек болады. Қараңыз, 2,7-ден 3, 2,5-тен 2 және 2,6-дан 1. Ортақ бөлімі осы жерде. Ол 7-ге, 5-ге және 6-ға бөлінетін ең кіші сан. Сонда олардың ең кіші ортақ еселігі мына 3 санның. Ол 210 санын қолдансақ болады. Мына сандарды бір-біріне жай көбейте салдық. 7 көбейту 5, 35, 35 көбейту 6, 210. Сонда мына жерге 30 береміз. Мына жерге бізде беріледі 42, ал мына жерге беріледі 35. Енді қараңыз. 3 көбейту 30, ол бізде 90. 2 көбейту 42, 84. Мына жерде бізде 35. Сонда осы үшеуінен мынау екінші үлкен сан, мынау үшінші, мынау төртінші, 5-ші бізде белгілі. Сонда екінші болып 2,7-ден 3 тұру керек. Әрі қарай 2,5-тен 2 тұру керек. Және мынау 4-ші болып тұру керек. Жауаптардың ішінен мына жерде осы 1-ші, 2-ші дұрыс, мынау 3-ші, мынау 4-ші, мынау 5-ші болып тұр. Сонда Д жауабы бізде дұрыс жауап.